Адамдар жиналып алсын дегенім ғой. Мінекей, мынандай алдық. Острые палочки дейді. Дәмдеуіш. Мынау ұннан жасалған дейді мынау. Соевый емес екен мынау. Латио мая сондай. Сосын мынандай алдым. Бұл Лачо ғой бұл. Не знаю. Қытайша жазылып тұр бұнда. Латио ма, латио ма. Сосын мынандай. Бұл не, білесіңдер ма бұл? Не екенін? Латио. Не совсем остро. Я не знаю, мен жеп көрмеген вообще. Палочки. Потом мынандай кислый конфет. Конфет па, білмеймін. Жеп көрдіңдер ма мынаны? Кислый ма? Арқалықтан алдым. Содан кейін мынандай напиток алдым. Бұлардың ерекшелігін сұрағанмын ғой. Не дейді? Басқа кока-колаларда, пепсиларда сахар қосады дейді да. Ал Қытайда сахарозаменитель қосады дейді. Кислый конфет күшті дейді. Потом молочный коктейль клубничный. Содан кейін қияр. А, ойбай. Китайский чипсы. Мынау Қытайдың өздерінің чипстары осындай екен. Осындай түрін алдым. А, кстати, бағаларын айтып өтейін. Мынаны 400 теңгеге алдым. Чипсыды қияр дәмімен. Мына конфетті 300 теңгеге алдым. Мына екеу, мынау 500, мынау 500. Вот мына қымбаты, самый қымбаты. Мына молочный коктейль ше. Отравление болып қалмайды, білмеймін, көреміз. Мына самый қымбаты 1300 теңге. Мынау 500 теңгеге алдым, бірақ 1400 теңге дейді. Мынау қоңыз ба? Қоңыз, таракан, сондай бір нәрсе. Қара. What the Артында fuck? Фотосын көрсетсең, мынаның артында. Мынау не? Таракан жейміз ғой, достар. Мынау не? Білесіңдер ма мынау не екенін? Мынаны қараңдаршы, мынандай бірдеңелер. Білесіңдер ма? Достар, это не реклама. Это не реклама. Просто мен обзор жасаймын сендерге. Фу! Мынау не? Алдынан көрсетсең, мына жерде таракан. Мынаны қараңдаршы. Я тоже не знаю. Просто ала салдым мен. Так, сосын тағы. Вот, сосын мынандай тәттілер алып көрдім. Қытайлардың тәттілерін көрейік деп. Мінекей, вот, сосын мынандай. Болды, иә? Все, начинаем. Бірінші тәттілерден бастаймыз. Мынаны аша бер. Мінекей, қытайский тәттілер. Көрейік. А? Бір-бірлеп. Давай, Мадина бірінші ашсын. Ей, ей, иіліп қалмасын. Ашулы. Ашулы. Там. Өлі. Ашулы. Там. Өлі. Вот. Теңгеге сатып алдық. Обычный, иә? Яшкиноның несі сияқты. Мхм. Обычный екен мынау. Обычный рулеттер бар ғой, сондай екен мынау. М. Бағалайық, Қатады. Бағалайық. 10 из 10. Нормально, 10-да 10. 10-да 10, күшті екен дәмі. 10 из 10. 5 из 5. Теперь нормально? Келесі. Мынаны көреміз. АСМР. Не болып кетті дейді. Так, көрейік. Мынау не деді? Мынаны білмедім не дегенін. Чипсы ма, не? Чипсы ма? Мынау тәтті емес ау. Иісі стрёмно. Обзор ғой бұл, мен вообще жеп көрмегенмін. Тәттілерден бастап көрейін дегенім ғой. Иісі бар ғой мынаның. Не? Иісі, знаете, не нәрсеге ұқсайтынын? А, вспомнила. Анау, Ролтон, Биг Бонды ашасыңдар ғой, сонда анау наны бар ғой, соны иіскейсіңдер ғой, иісі соныкіне ұқсайды мынау. Жеп көрейік па? Ма, ал. Мынандай үш бұрышты екен, қытайский бұл. Тәтті араласқан ма, қалай? Түсініксіз. Дәм жоқ қой, иісі ғана бар ма, қалай? Не, достар, мынау дәмі бар ғой, неге ұқсайды? Жаңағы айттым ғой, Биг Бон лапшасы. Иә. Дәп соның дәмі мынау. А, сыртынан да. Бұл ма, типа чипсы деп айтты ау деймін. Прям как макарон да, ай, дауысы деппін ғой. Прям анау Биг Бон бар ғой, нанның дәмі прям. Нормально. Так, бұны бағалаймын мен 10, 10-ның ішінен 6 балға бағалаймын. Сен? 8. Онда 8. Айда. Нормально, Биг Бонның наны сияқты. Так, болды. Келесі. Сұрасайдыңдар да, мен жейік. Қайсыны жейік, достар? Мынаны, не, мына соевый мясо, мына острый еместері, кислый конфет, чипс, сок, молочный коктейль. Қайсыны көрейік, жазыңдар. Қайсыны көрейік? Дейді. Күлгін дейді. Мынаны ма? Осыны көрейік па? Қайсы, қайсыны көрейік? Коктейль, кислый конфет дейді. Чипсы, фанта, Да, бәрі. точно жазыңдаршы, точно. Біреуін ғана айтыңдар. Құрттарды дейді. Латио А, дейді, лейс, коктейль, чипс, йогурт дейді. Қолындағын. Давай, осыны көрейік па, осыны? Күлгін дейді, қолындағын дейді. Қолдағын. Кислый конфет дейді. Қазір көрейік осыны. Мінекей. Бұны біз 300 теңгеге сатып алдық. Мінекей. Мынаны бастаймыз, достар. Мінекей, осыны қолымдан. А, мынандай екен іші, достар. Прям конфеттің иісі шықты. Мінекей. Іші мынандай екен. А, да. Bubble tea сағыздың иісіне ұқсайды, иә? Иә, точно. Bubble tea сағыздың иісіне ұқсайды. Ах, мә. Мына сырты мынандай. Мінекей, сырты мынандай. Ашып көреміз даже. Мынау да жағаласып жатыр. Аштық. Көрейік. Так, эмоцияларыңды Сырты көрсет. соленый ма, қалай? Соленый деппін ғой. Кислый ау деймін сырты. Қазір, сейчас көреміз. Көреміз қазір, мінекей. Достар, іші мынандай екен, міне, аштым. Мынандай екен іші. Ал давайте көрейік. Айттым ғой кислый деп. Ёшкин. Әдемі ғой. Кислый ғой слишком. Аман есіл екен. Айттым ғой кислый Давай. деп. Көрейік па қайтып? До конца. Давай. Түрің, короче. Мынандай болып кетеді. Көтенге ұқсап кетеді. Давайте, Жан. Көрейік ал. Давай, Бір, жарысасың ба? екі, Бір, үш. екі, үш. Көпіріп отыр аузым. Все, кетті кислый. Я. Ә-ә. Түріміз мынандай болып кетті. Түріміз мынандай. Тілім тіл болып жүре ма, қалай? Реклама емес бұл, достар. Фу. Кислый әлі. Мә, таңдайым. Менікі де тесіліп қалған сияқты. А, как будто аузым тесіліп қалған сияқты. Бетімізде Енді барлық көрейік, эмоциям достар. шығып кетті ғой. Аузымыз көпіріп жатыр дейді. Так, енді нені көреміз? Латаян көрейік па? Құрттарды дейді. Құрттарды көрейік па? Бұның соңында көрейікші, пожалуйста. Я не готова. Мына Сол ғой. құрттарынан қараңдаршы. Қысып қойсақ. Қысып қойсақ. Соңында көрейікші, пожалуйста. Жаңа ғана бастадық қой. Давайте мынаны көрейік. Мынаны көрейік, иә? Ондағы нормально. Осыны көрейік, иә? Шашып ұқсай ма? Иә, мінекей, острые палочки дейді. Бұл ұннан жасалған дейді. Бұны 300 теңгеге сатып алдық біз. Латио, мінекей, мынаны көрейік. Бісміллә. Есікті ашшы. Ма, қалай? Салайын десе. Не несі мынау? Не? Фу! Комната сасып кететін болды. Бітірді. Папаны қара бір нәрсені үйдің сыртын сылайтын еді ғой, соның иісіне ұқсай ма? Ей, ей, ей. Өлә. Құсайын деп жатыр, достар, мына иісі жаман. Я не буду. Неге сасық? Қатты иіскемесейші, ана латён иістері осындай болады вроде. Блядь, сасық қой. Жеймін ба мынаны? Противно ғой. Жеймін ба? Иісі жаман. Мә, көрші. Екеуміз бірге көрейік, болмайды ғой ол. Бірге айтыңдаршы, бірге көрейік, иә? Бірге көрейік па? Нечесін болады әйтпесе. Мынаның бәрі сасық па? Мына қолым сасып кетпесін. Иә, дейді, әне көрдің Қазір. бе, бірге жейік. Иә, сендер Қолын үшін ұстама, қазір. бірінші аузына сал, сосын мен саламын. Иіскейсіңдер ме, достар? Өлә. Ей, жай. Достар, мынаның иісі өте жаман екен. Ба, давай, на. Бірінші сен сал, одан кейін мен саламын. Е, анау сасық. Сасық. Иіскемесей. Мұрнын жауып жейік. Бұл когда иісі шығып кетеді. Ей! Мұрным. Бісміллә. Не. Нормально? Апа шықты. Сасық. Үйренбегенсің сен просто. О, рахмет. Давай подарка жіберіңдер, жеймін сосын ананы. О, мына ащы ғой, тілім ашып жатыр. Давайте подарок отправьте. Бәрін жеп қоямын құсқанша. Розочки, давайте за розочки. Лайк басыңдар. Фу, жемей қатасты. О, Дәм жаман. енді тағы бір екі үшеу жіберіңдер. Көрісі? Пиздейшін жан. Жүзде жегізіп көріңізші. Это иісі пиздейшін. Ащы ма? Иіске Мен құсатын дайындап қойдым мына жерге. Давай попробуй. Дәмі кетпей қалды аузынан. Тәтті мен ащы араласқан ба, бір бәле. Дәм Так, түсініксіз. ладно. Дәмі кетпей қалды аузымнан. Айтыңдаршы, неге сасық мынау? Жеп жатсың ғой жаңа. Просто ана Неге сасық? Дәмі кетпей қалды аузымнан. Это не буду жұтпаймын мен. Мхм. Это Жұтпай ақ қой. Ә, м-м. Мынау бар ғой, мына бағалаймын. Неше бағалайсың? Мен Бір. Оннан бір. м-м, минус 100. Дәмі былай Минус нормально? 100. А, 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 а. Давайте молочный коктейльді көрейік. Басады дейді жан, жаман иісті. Көрейік иә мынаны. Аузынан смоланың дәмі шығып тұрған сияқты болып қалды. Пиздец, это пиздейшн, это пиздейшн, достар. Мынаны не советую. Минус 100. М-м. Иісі бүкіл комнатаға алып кетті. Мына иісі прям клубниканың иісі шығады. На, сен де қосылып отырсай. Күшті ма? Күшті нежный иіс. Да, Сулифа кім бірінші бастайтын? Давай. Ішке ма? Жоқ, бірге. Давай. Сулифа. На, баста. Ал. Көрейік ал. Ше. Ше. Қандай? Түсініксіз мынаның дәмі. Да. Сейчас мен көремін енді. Не очень. Маған ұнамады. Молочный коктейльға ұқсамайды. Сол ғой. Не нәрсе мынау? Кәдімгі дәм бір нәрсеге Мынау ұқсайды. молокозаменитель ма бірдеңе, достар? Явно сүт емес мынау. Сол ғой. Андай бір сұйық бір бәле, иә? Көресіңдер ма? Или біз бұны түсінбей тұрық па, осындай бола ма? Құрт. А, до конца тауыспай ақ қояйық. Бұны 1300-ге алдым, самый қымбат осы болды. Дәмі, представляете, неге ұқсайтын? Это не молоко, бұл сүт емес, как будто заменитель бір нәрсе бар ғой. Сосын клубниканың дәмі өте қатты шықпайды. Араластырып ішіп көрейік. Араластырып па? Так, көрейікші. Ал Араластырып. Қатты бұл не істейші, көрейік, жейміз, иә. Мынаның иісіне үйрендім ау деймін, бірақ дәмін айта алмадым. А, Енді көрші. Ал изменилось, не изменилось? Өзгерген жоқ. Вообще сүттің дәмі жоқ, иә, жасанды сүт мынау. Сүттің дәмі вообще жоқ. Ну, Қытай есть Қытай же. Жасанды сүт мынау. Так, келесі. Баға О, мыналарды көрейікші. Баға қоймадық қой. Мыналарды көрейік па? А, бұған баға 10-нан 3. Мен де 10-нан 3 қоямын. 10-нан 3 қоямын. Просто сүттің дәмі жоқ. Сүттің дәмі вообще шықпайды. Так, мынаны көрейік па? Вот мынаны. Фантастик кока кола. Құртты жейміз, иә, потом. А, чипсы, бәрі чипсы сұрап жатыр. Ладно. Мінекей, мынау Қытайдың өздерінің чипсилары жейтін. Мен қияр дәмімен алдым, бұны 400 теңгеге сатып алдым. Ал давайте көрейік. Сондай екен. Қиярың шығып кетті. Дұрыс қой, қиярдың. Окорочка мына. Міне. Иіскемей қойшы, иістері. Мә, достар, ананың несіне бар, құлағым қышып кетті сасықтан. Мінекей. Іші мынандай. Ал дәмін көрейік. Араластырып жүрсің. Аха. Дұрыстап отырып алайын. Көрейік ал. Давайте бірге жейік, көрейік ал. Қиярдың дәмі. Қиярдың дәмі. Қиярдың дәмі прям 100% шығып тұр, достар. Ну? Прям свежий қиярдың дәмі. Жаздағы қиярдың дәмі. Жап жасыл қияр ше, су ағып тұратын сондайдың дәмі. Иә, жап жасыл қияр бар ғой, огородтан жұлып алған. Прям соның дәмі. Колонка жуып жегенде. Иә, колонкаға жеп жейсіңдер ғой, былай қытырлатып тұз сеуіп, сол мынау бар ғой, прям соны жеп жатқан сияқтысың. Қатты ести ма? Аяғым қалды. Аяғым қалды. Қиярдың дәмі прям шығып тұр. Советую, достар. Әдемі. Өздерінің чипсилары күшті екен. База жоқ. 100%. Маған ұнады. Саған? 10-да 10. Әдемі. 100%. Қиярдың Күшті дәмі екен, әдемі супер. шығады екен. Достар, советую. Қияр дәмі прям свежий огурецтің дәмі прям. Рахмет. Так, келесі. Сокты көрейік та. Давай. Так, сен фантаны көр, мен мынаны көрейін. Достар, бұны сатқан кезде бізге бүйтіп айтты. Сұрағанбыз, біздің Қазақстанда шығарылатын кола мен фанталардың айырмашылығы қандай дегенбіз. Бізде шығарылатын колаларға типа сахардың өзін қосады дейді. Ал Қытайда сахар заменитель қосады дейді. И вкус кішкене отличается дейді. Көреміз енді. Сен бірінші көре бер, сенен кейін. Көрейік, бірге көрейік та. Ладно. А, коланы ма? Сен коланы Ладно. көрші. Бұны біз Байқа. 500 теңгеге сатып алдық, достар. Қытайдың пепси коласы. Пикми кола. Пикми пепси ма, қалай? Пикми. Мені іш деп тұр ғой. Мынау неше неше не ол? Білмеймін. Қып екен. Иісі кәдімгі пепси коланың иісіне ұқсайды. Давай, көр ал. Сол дәм. Да? Мхм. Сол дәм. Мені іш дейтін бе? Кәдімгі пепсидің дәмі. Иә, кәдімгі пепсидің дәмі. Иә. Жоқ, бұл китайский. Сол екен. Дым айырмашылығы жоқ сияқты. Дым ғой. Айырмашылығы жоқ, дәп сол. Енді пепси. Ай, мынау. Так, Фанта. енді фантаны көрейік. Фантаны сен аша бер. Мә, анадан мен травма алып қалдым. Құрт па? Құртты көреміз. Соңында. Сосын мынау бар ғой, как будто краситель бар сияқты, иә. Юпидің дәміне сәл Қарашы. ұқсайды. Қараңдаршы. Мириндаға ұқсайды, достар, мынау. Иә. Мириндаға ұқсайды, мінекей. Сосын байқағаным ше, қатты газ шыққан жоқ, иә, мынаның. Иә. Ананы ішкен кезде де че-то қатты газ шықпады. Алып көрейік, ал. Латте дейміз, аха. Күшті ма? Мхм. Кәнекей, дәмі неге ұқсайтынын қарайын. Миринданың дәмі ғой мынау. Дәл миринданың. Достар, мынау фанта емес. Дәп миринданың дәмі. Миринда бар ғой, апельсиновый. Мен іштейтін колаларға обзор аяқталды. 10-нан 10 дейтін балл беремін мен. Онда он маған да. Күшті екен Иә. дәмі. Так, келесі. Мынаны көрейік. Бұндай иісі Латте ма? жаман сияқты ғой, идея. Уф, қазір морально дайындалып алайын. Мұрның осындай. Қазір. Мінекей, мынандай. Жеп көрдіңдер ма, жеп көрмедіңдер ма, білмеймін. Бұны біз бақ жазмапты. Примерно 200-250 теңгеге алдық. Әлем жарықталып жатыр ғой иісі. Мен қызарып кеттім уже иісінен бар ғой. Немене мынаның иістері? Неге күшті қылып шығаруға болмайды иісін? Деп жеуге болатындай. Мынаның иісі тоже жаман екен. Мынаның иісі тоже сондай екен. Басым ауырып кетті менің. Иә, достар, Айтады. жүрек айнытатын екен. Сен латте жегеннен емес, сен М. латьодан емес, сен латьо жегеннен травма алдық қой. Байқа. Ей, А, достар, иісіне кішкене үйрендім. Бісміллә. Сыртындағы қара бір бәле бар екен. Неке. Бісміллә. Майлы ғой ма? Е, дауысы қалай шығады? Микрофонға жақындатшы, дауысын сөйлеп жатқан. Достар, мынаның дәмі бар ғой. Ананікінен более менее, иә. Сосын иісі де более менее. Ананікі дейтін. Да. Нормально, майлы майлылығы болмаса. Әдемі. Мына әдемі екен. Әдемі екен. Сәл ащы дәм бар. Андай өте тәтті дәм жоқ. Сәл ащы дәм бар. Бұл орташа екен. Беті кунжут ау деймін мынаның. Майлы екен. Соңында өте ащы дәм беріледі екен. Жаңағы қара нелер ау деймін дәм беріп тұрған. Ащы дәм береді екен. Так, болды. Бұны бағалаймыз қаншаға? Мынаны. Мен 10-нан 5 дейтін балл беремін. Өйткені ананың дәмінен жақсы. 10-нан 6. 10-нан 6, мен 10-нан 5 дейтін балл беремін. Мінекей, достар, мынау әдемі екен. Иісі жаман болғанымен, бірақ иісіне үйреніп кетеді екенсің. Так, келесі мынаны көрейік. Мынау тоже сол ау деймін, достар. Ұзын. Мынау ұзын ау деймін. Давай, ашып көрсең. Дәмін сен айт. Ампа пипка. Ашатын жағы қаяқта? Суым бітіп қалды. Су бар ма сенде? Тоже сондай иіс. Мына жаңағы иіс сияқты. Мынаның иісі это более-менее, иә. Кәнекей. Ей. Ну, майлы емес екен сәл пәл. Сен жиіркеніп өлетін болдың менің қасымда. Маған да, пожалуйста. Суып қалды ма? Су құйып берейін ба? А. Кешіріңдер, достар. Достар, кешіріңдер, мы не смогли съесть это. Жей алмадық. Ащы ғой. Достар, так, кішкене күте тұрыңдаршы. 0. 10-нан 0. Сен? Нөл. 0, оннан 0. А. Тамағым ашып кетті. Мынау қалды соңында. Так, су құйып берші тез. Бош, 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 бош. Тамақ аш. Бош. Тез. Достар, тілім горит. Бош, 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 бош. Мына жақында түсіп. Так, құртты жейміз енді. Таратырман басылып. Құрсын, мыналардың бәрінен травма алдық қой, ә? Қалай жейсіңдер? Кәдімгідей ам, ням, ням, ням деп бүйтіп деп жейтіндер бар ше? Травма алдық қой, құрсын. Жақында. Так, ладно, достар. Все, травма травмасымен, обзор обзормен, unpacking unpacking unpackingмен. Андағы мен дайын емеспін Так, әлі. Қараңдар. Мынаның сыртын қара жейсің аның өзі. Дәу таракан. Өлмей не екен мынау? Это таракан емес, шаян ғой да. Шаян ба, таракан ба, құрт па, білмеймін. Көреміз қазір. Өлі. Шаян ау деймін да, морской шаян ба или морской. Сейчас. Дайынсың ба? Достар, біз морально кішкене дайындалып алайық. Өйткені бізге құрт жеу оңай емес. Бұны 5 теңгені сатып алдық скидкаға. Так, иісін көрейік. Иісі нормально болып екен. Иісі так себе сияқты. Қане? Мінекей. Үстінен көрсетейін ба? Қоя сал. Так, ал. Сөйлеп па? Кім бастайды? Мына иісі қандай иіс? Бір нәрсе иісіне ұқсайды. Балықтың ба? Иісі түсініксіз. Сол. Шаян ба, білмеймін не екенін мынау. Мына тісі ма, немене мынау? Ужас. Иә. Жақындатып көрсетші прям. Мына қабығы ма? Как будто қоңыз ішінде бүйтіп тұрған сияқты. Мына қолдары ма, немене мынау? Білмеймін. Мына қолдары. Мына аяғы ау деймін. Мына қараңдар. Мен жағым ауырып жатыр аналардан бір ғой. Мен аузым ашып кетті. Жейсің бе? Білмеймін. Дайынсың ба? Жегім келіп тұрған жоқ. Сөйлесіп ойнап жейміз ау. Так, сөйлефониға. Сулифа. Сөйлейсің. Ал Мадина бастайды ал. Бісміллә. Жейтін бірдеңесі бар ма? Фу. Мына внутренностьтарын қараңдаршы. Мына көзді жұмып жеу керек қой. Қазір жеймін, күте тұрыңдар. Осы менен кейін сен жейсің. Как көрейінші. Фу, қоңыздың иісі шығып жатыр ғой. Фу. Мына ішін көрдіңдер ма? Ішкі органдар. Ішін көрдіңдер ма? А, жейін ба, достар? Давай, бастал. Жейін ба? Жеме дейді. Жеме, жеме дей ма? Аударып. Жеме дейді. Так. Ладно, қызық болсын, иә? Же дейді әне. Мә, бәрі. Өлі. Қалай? Сезініп же, ұнатып же. Ей, ей. Фу. Жемеймін. Қоңыздың дәмі шығып кетті ғой. Иіс шығып кетті, достар. Прям қоңыздың иісі шығып кетті ма, білмеймін, білмеймін. Қорқып жатырмын мен. Же, же, қуасың ба? Давай, сен жейсің енді. Фу. Фу деп. Давай. Хотя бы түрі әдемісін жейінші. Бәрібір қоңыздың дәмі шығады. Мына жерде дәу қоңыз тұр. Мына немене? Ей, бол, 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 бол. Тұр. Ей, жемейінші, пожалуйста. Же. Мынаны қараңдар. Давай. Тұра тұр. Мынаның бәрі не ғой? Түрі жаман. Мынау қоңыз точно. Ну? Мына мынандай қоңыз мынау. Мына бит. Мына ішінде қолдары бүйтіп тұр. Давай, Фу, бля. давай, давай. Давай деймін. Ту, тұра тұршы Мына қазір. ішін қараңдарса. Мынаның қоңыз, достар. Қоңыз ба, құрт па, бірдеңе мынау. Неме, жемеймін. Же, шайна не сияқты. Бол. Жеме деп жатыр едім, жемей ақ қояйыншы, пожалуйста. Же. Бол. Қазір құсып қоямын, Акберланың алдына Мә. отырайын. Менікінің ішінде құсығымды қарап құсып қойма. Так, көрсет. Отравление болсын, Көзің сенде жұмып болсын. алды. Бисмиллахиррахманиррахим. Сал деймін. Бол. Пожалуйста. Бол. Тәнішсің. Жекермін. Аузыңа тығып жібер де, шайнап жүрсейші. Шайна. Достар, мынау қоңыз, мынау явно қоңыз. Прям шайнайсың ғой. Андай осырақ қоңыз бар ғой, осырып қояды ғой. Прям соның иісі. Прям ше. Достар, мынау прям қоңыз. Мына жейтін адам бар ма өзі? Мына жейтіндер бар ма? Ужас. Мына 10-нан -10. Сеші. Фу, нөл вообще. Нөл, -10 прям ше. Нөл емес, Маған минус баға он. беруге жалко ғой, фу. Даже мынау -10 деп айту да жалко мынау. Мына қараңдаршы, мына чисто қоңыз. Міне, аяқ қолы мінекей. Фу. Хоть біз аузымызға салып көрдік бұны. Ö. Полный лақтырып жібереді. Мынаның бәрін полный лақтырып, мынау әдемі. И қоңыз ұстадық қой. Ей, просто ана қоңыздың дәмі аузым. Қоңыздың дәмі да. Қоңыз Ананы алып елестеді. тасташы. А, дейсің ба? Маған желкенбей жеу мүмкін емес қой, былай түрін қарап. Невозможно. Не советую, вообще не советую мынаны жеуге. Жейсіңдер ғой, қоңыздың прям иісі, дәмі шығады. Иісі жаман. Мына қараңдаршы, мынау. Мына кәдімгідей былай ішінде тұрған қоңыз мынау. Құрсын, құдай сақтасын. Міне, мына қабығы қоңыздың, қараңдар. Көріне ма, құрт па, қоңыз ба? Так, ладно, жандарым. Анпакинг жасадық, бәрін жедік, құстық, жедік, тыштық. Қоңыз. Все. Давайте. Енді жоламаймыз ба? Китайский заттарға. Жоламаймыз, не стоит. Не стоит. Все, давайте. Кіргендеріңе рахмет. Құсып келеміз бар. Давайте.